Қарағанды облысында соңғы жылдары жұмыссыздық деңгейі анағұрлым азайған. Мамандардың мәліметі бойынша былтыр кент аймақта 32 мың адам еңбекпен тартылыпты. Жұмыспен қамту 2020 мемлекеттік бағдарламасы бойынша 12 мыңға жуық адам жұмысқа орналасқан. Сол үшін қазынадан 4,5 миллион теңге қаражат бөлінген. Мәселен, инфрақұрылымды және тұрғын үй коммуналдық шаруашылықты дамыту есебінен 1,000 адам екі қолға бір күрек тапқан. Ал 350 адамға шағын несие берілген. Олар кәсіп ашып, өзімен бірге тағы бірнеше адамға жұмыс тауып беріп отыр. Тағы 500 қарағандылық азамат жаңа мамандық алып еңбекпен қамтылған. Осы бағдарлама 2011 жылдан бастап жүзеге асырып келе жатыр дедім. Осы кезеңнен бастап жұмыссыздық деңгейі 4,9%-ға төмендеді. Қазіргі уақытта халықтың экономикалық белсенді халық 4-5 мыңға, ал жұмыспен қамтылғандар 7 мыңға артты.